Елімізде енді тұрғын үй бағасы қымбаттамаса арзандамайды. Тіпті бірнеше айда көптеген құрылыс компаниялары жабылып қалуы мүмкін дейді сарапшылар. Себебі үкімет кәсіпкерлерді қолдаудың орнына пайдалануға берілетін шаршы метр көлемін азайтып, бизнесті қолдан тұншықтырып отыр екен. Ал бұл жағдай сөзсіз дағдарысқа келеді. Оның үстіне күн санап құрылыс материалдары қымбаттап, әрі үйге деген сұраныс төмендеп кеткен. Жауапты министрлік өкілдері болса, мұндай ұсынысын инфрақұрылымға жүктеме артып, энергия ресурстары жетпей жатқандығымен түсіндіріп отыр. Бүгін ғана индустрия және инфрақұрылымдық даму министрі Қайырбек Өскенбаев үкімет басшысынан пайдалануға берілетін шаршы метр көлемін 18 миллионнан 15 миллионға дейін азайту ұсынды. Өйткені қазір жаңа құрылыстың үлесі артып, халықтың жаппай қалаға көшуінен қажетті инфрақұрылым дайын болмай шығыпты. Сондықтан шаршы метр көлемін шектеп, кезең-кезеңмен арттыруды жоспарлаған. Ал құрылысшылар одағының өкілдері бұл шешім онсыз да қиын жағдайда қалған компаниялар дағдарысқа ұшыратады деп отыр. Яғни дәл қазіргі уақытта мемлекет құрылысшыларға қолдау көрсетуі тиіс. Себебі алдағы 90-да кемі 10-15% компания жабылып қалуы мүмкін. Сәйкесінше жүздеген адам жұмыссыз қалады. Айтуларынша, мұның бәрі жауапты ведомствоның жүйесіз жұмысының жемісі, өйткені шенеуніктер нарықты толық зерделеп көрмеген. Бірақ бұл тығырықтан да шығатын жол бар дейді құрылысшылар. Ол елге жеңілдетілген ипотека беру, сонда сұраныс көлемі ұлғаяды. Сондай-ақ қаржы бөліп, болашақ құрылыс алаңдарына қажетті инфрақұрылымды тарту қажет екен. Азаматтарымыз, бұлар жалақы дейін өмір сүріп күн көреді. Сондықтан мүмкіншілік жоқ қайталып жүрген ақшаны жинауына. Оларға көмек несие берсе арзан 0%, 5%ға дейін. Онда олар пәтерді ала алады да, олар ертең 10 жылда сол несиені қайтара алады. Талғат Ерғалиев, енді елімізде пәтер құны түспейді деп өсет деді. Мәселен, кейбір компаниялар кәсібін сақтап қалу үшін қолдағы пәтерлерінің бір-екеуін арзан бағаға сатып, есесіне нарық тұрақталғанда келесі баспананы қымбат бағаға өткізеді. Есепте түгел. Сарапшылар болса, жақында облыс орталығы болған қалаларда құны негізсіз көтерілген үй бағасы арзандайды деп отыр. Бірақ бұл нарыққа әсер етпейді, ал инфляцияға байланысты баға өсе бермек. Жилье будет дорожать. Бағаның өсетіні айдан анық жайт. Соңғы кездері әсіресе логистикалық проблемалардың кесірінен көптеген қиындықтар туындады. Ал шенеуніктер құрылыс көлемін азайтуға ниетті. Өйткені олар елге әлеуметтік нысандарды тұрғызып, инженерлік желілерді салып үлгермейді. Бірақ кейбір сарапшылар мемлекет қолдауды көбейтсе, жағдай бұдан да ушығады деді. Яғни үкімет пайыздық мөлшерлемесі аз несие көлемін ұлғайтса, бірден сұраныс артып, баға тағы шарықтайды. Алайда қарыз алған азаматтар үй алудан бас тартпайды. Ал оның ақырында борышкер қарызын өтеуге қабілетсіз болып танылып, экономикалық дағдарыс басталмақ. Сондықтан биліктің арзан ипотеканың қаржысын көлемін шектеуі белгілі бір деңгейде сақтық шарасы деді сарапшылар. Нұрболат Жаңабекұлы, Информ бюро, Алматы. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы Информ бюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информ бюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информ бюро, ақиқатын айтайық.